Арзығы мол алтын күздің басты сыйынан. Алайда елде қандары бұл бұлтырға қарағанда астықты аж жинап жатыр. Оған жаздағы құрғақшылық әсер етті дейді Ауыл шаруашылық министрлігінің басшысы. Алдын ала болжам бойынша бұл жиналатын астық көлемі 2018 жылға қарағанда 2-3 миллион тоннаға аз болмақ. Астық көлемі азайса, нан бағасы шарықтайтыны сөзсіз. Оны министрдің өзі де мойындап, бір емес бірнеше рет нан қымбаттайды деп қайталай берді. Повышение будет. Повышение будет незначительное. Баға өседі, баға өседі, баға болар болмас қымбаттайды. Нан бағасын күрт өсірмеу үшін біз азық-түлік корпорациясымен бірлесіп астық сатып алып жатырмыз. Министрдің айтуынша нан 5-6 теңгеге қымбаттайды. Сейчас цена на хлеб в районе. Қазір нан бағасы өңірге байланысты 75-78 теңге. Мен баға болар болмас өседі деп топшылап отырмын. Шамамен 80-82 теңгеге дейін. Облыс әкімдіктері тұрақтандыру қорларына бидай мен ұн сатып алып қамданып жатқан жайы бар. Жыл сайын ішкі нарықта бағаны тұрақтандыру үшін әр жылдың ақпанынан шілдесіне дейін азық-түлік корпорациясы ұн тарту комбинаттарына 150 мыңнан 250 мың тоннаға дейін бидай сатады. Биыл нан бағасын ұстап тұру үшін министрлік нарыққа 150 мың тонна астық өткізген. Алайда нан бағасының қымбаттауына тек астықтың аз жиналуы ғана емес, жанар жағармай мен электр энергиясының бағасы да әсер ететіні мәлім. Асилім Калкен, Ахмедияр Ильясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан.